еш уақытта отқа түспейсіз. Сіздің ерлігіңізді еш уақытта ешкім ұмытпайды. Осы нәрсені білсін. Осы отанды қорғап жатқан болашақ отан қорғаушылар, болашақ офицерлер, олар өткені Құдай басымызға салмасын, елімізге жау келсе, солдаттарды жауға қарсы алып шығатын азаматтар болашақ ұрпағымыз осы кісілер. Өздеріңіз білесіздер, мынау Ресей территориясында болған соғыстардың көп көбі осы қазақ батырларының қатысуымен жақсы жетістікке жеткенін білесіздер. Жеңіске сондай үлкен үлесін қосқан рухы биік халықтың ұрпағымыз біз. Сол рухты, сол тәрбиені әрмен қарай жалғастыруымыз керек. Осылай жастарға өзіміздің отанымызды қорғаудың намыс деген не екенін, ерлік деген не екенін түсіндіргеніміз өте жақсы.